қақпасына соғылған голдарға тағы да бір қайталаулар, құрметті достар. Бүгін Локомотив рет көз кесті, 8-10 гол есепке алынған жоқ. Арлан ойыншылар жиі шабуылдады, бірақ таблодағы есеп 0-3, 3 шайбаны да сарыарқа ойыншылары соққан болатын. Финалдық кездесудің қызық сәттерінен қайталаулар, қазір голдарға шолу жасаймыз. Бар жоғы шайбы соғылды демесеңіз, өте керемет өткен ойын болды. Лагунов дәл осылай аяғымен есепті ашқан еді. Бұл эпизод ұзақ қарады төрешілер, және ақыр аяғы голды есепке алған болар. Әдейі қойған жоқ аяқ, сондықтан да гол есепке алынды. Бұл жерде шайба әдейі аяқты қойса түсінікті, есепке алынды шайба. Бұл жерде Лагуновтың аяғына келіп шайба сондай бір рикошеттен тиіп қақпаға кіріп кеткен болады. Эдгар Сиксанның бұл шайбасы есепке алынбаған болатын, бірақ көп ұзамай сарыарқа ойыншылар дәл осындай керемет комбинация ұйымдастырып есепті еселеген еді. Гризловтың ешқандай айыбы жоқ бұл жерде. Қақпашы барын салды бүгінгі ойында, бірақ енді дәл мынадай сәтте қақпашы түсінікті голдан қақпасын аман алып қала алмайды. Ары қарай Арлан командасы қақпашын алып тастап, алты ойыншымен кездесуді жалғастыруға шешім қабылдаған еді. Ойыншылар арасында осындай кикілжің де болды кездесу барысында, бірақ абырой болып бұл кездесуге төбелес болған жоқ. Арлан ойыншылары жеңілісті мойындаған жоқ осылай кездесудің соңына дейін. Әрине, былтыр финалдық ойынды жеңіліп қалып, тура осы сарыарқаға енді міне кубокта жол берді. Әрине, түсінуге болады ойыншыларды. Бұл енді кездесуде соғылған соңғы шайба, құрметті достар. Хоккей көріңіздер, Еспорт арнасынан. Жаңа маусым енді ғана басталады. Сау, сәлеметте болыңыздар.